Қан сонарда бүркітші шығаданға, тастан түлкі табылар аңдығанға, жақсатпен тату жолдас бір ғанибет, ыңғайлы ақшам кейім аңшы адамға деп Абай атамыз өлеңінде суреттегендей саятшылық осы бүркіт баптау жайлы біздің бағдарламамызға келіп ой қозғайтын осы саланың майталман маманы, ұлттық спорт мектебінің бапкері, ұстазы, шебері десек болады, Төлеген ұлы Темірәлі Мырза келіп отыр. Ағатай, қош келдіңіз бүгінгі студиямызға. Жалпы бүркіт баптап жүргеніңізге қанша уақыт болды? Неге дәл осы істі таңдадыңыз? Енді былай қарап тұрсам, сізге қарасам белгілі сияқты, десе де өз жауабыңыз. Енді 10 шақты жыл болған. Осы Шет ауданында Төлеген Махамбетшин деген кісі бар. Сол кісіге жағып шәкірті болып қалды енді сол бүркіт жағынан. Енді бала кезімден аспанға қарап сол қыран құстар көріп алдық та енді. Сол кезде аталардан сұрап, мынау немене құс деп, қандай не істеуге болады мен. Сол атам айтып жіберді, мынау қыран құс бүркіт деген анаулайды қазақтар қолына ұстап. Сол бетімен ауырып қалдық енді шыны керек. Енді бүркіт ұстауына 10 жыл болды. Айналасып жатырмыз. Ұлттық спорт мектебіне тұрып, жұмысқа тұрып, сол балаларды үйретеміз. Қалай ұстау керек, қалай баптау керек. Сол. Жалпы балалық қызығушылық қазақы құмарлыққа айналды деп отырсыз ғой, иә? Иә. Жалпы осы бүркіт баптауда сізге қояр сұрағым, нені ескеру керек? Осы бүркіттер жалпы бізге қызық, немен қоректенеді, қалай өмір сүреді, осыларды аңға қалай баулайсыздар, түлкіге қалай саласыздар дегендей. Енді бүркіт аяқпен ұстайды енді. Иттер ауызбен ұстаса, мынау бүркіт аяқпен ұстайды. Сол кезде енді бүкіл күші аяқта ғой біздің құстардың. Жембасар деген саусақ бар, және тегөрін деген бар. Сол күші осы екі саусақта. Сол мен ұстап қысып алады да, сол кезде ана аулайды да, сол мен ұстайды. Енді қорғау үшін біз биялай ұстаймыз. Осы биялай арнайы қайыстан жасаймыз, сиырдың терісінен, қалың терісінен. Мынау жаңағы айтқандай, мынау тырнақтар өтпеу үшін, қорғау үшін мынау осындай биялай ұстаймыз да, қалын. Содан өтпейді. Және басында томаға ұстаймыз. Томаға не үшін? Томаға құс тыныш отыру үшін да. Әйтпесе томаға шешкен кезде құс қозғалы бастайды. Әр жаққа жалтақ. Әр жер секіреді, иә. Сіз жаңа қыран құс деп айтып жатсыз ғой. Жалпы қыран құс қандай құс? Өзі қазақ халқы қыран құсты қасиетті деп санаған ғой, неліктен? Қыран құстарда негізі үш түрі бар енді. Мынау біреу бүркіттер деп айтады қыран құстар, сосын сұңқарлар, жаңағы қаршыға, үш құс сол қыран құсқа жатады да. Енді қыран болғаннан кейін олар табиғатта, мысалы бос жүргенде, табиғатта жүргенде күнде бір анаулайды да, жеу, таза ет жейді да. Сол үшін таза болғаннан кейін қыран деп айтып жатыр да енді. Мынау соған ұқсас қара құстар бар мысалы. Түрі бірдей, мынау бүркіттен аумайды. Бірақ жемтік жейді олар. Жерден өлік сасып кеткен сонда еті жейді. Мыналар енді жаңағындай ан өлтіріп, қан жіп ішіп, жаңа свежий ет дейді ғой енді, сондай жейді. Балғын еттен. Балғын етті. Сол. Жалпы өте таза жануар деп отырсыз ғой, иә? Таза жануар, иә, осы нелерді өзіне қарайды. Жаңа қауырсына, ұяда да балапан жатқан кезінде аналық бүркіттер мысалы ұя басады ғой. Сол кезде ұяны таза ұстайды да. Бүкіл артық нәрсені лақтырып тастайды. Жеген еті жегеннен кейін сүйек қалады ғой, соның бәрі түсіреді жерге ұядан. Мысалы басқа құстарды пакет, неше түрлі жамандық сол ұяның ішінде қалады екен. Мынау қыран бүркіт, қыран құстарда ондай болмайды да. Бүркіттерді біз естіп жатамыз, жаңағы бөліп жатады ат атпен, жаңағы мұзбалақ қыран дейді,
Сосын жаңағы жас ерекшелігіне қарай бөледі екен. Одан кейін жүретін жеріне қарай тау құсы, қыз құсы деп бөледі екен. Тас түлек дейді, май түбіт дейді. Енді көп енді атай берсе. Енді өзіңіз соны бөліп ажыратып берсеңіз. Иә, ажырату керек та, бәрі бірге айтып атқаннан кейін, мынау жаңағы жастың жастарды айтып бүркіттің жастар. Мынау алған бетте ұядан алған балапаны ақүрпек деп айтады да. Одан кейін бір жасқа толған бүркіт балапан деп айтады. Ары қарай тірнек деген, тас түлек. Одан кейін ана бүркіт болады. Ана неге десе, осы 4 жасқа толған кезде ана деп айтады қазақ. Сол ана болғаннан кейін сол жасқа ұя басуға дайын болады да. Ол бір-біріне қосады, ұя басы жұмыртқа салады дегендей. Сол ана. Одан кейін қана бүркіт деп айтады 6 жасар, 5 жасар. Қан төбет, май төбет деген сол арқылы ата бабаларымыз жер несін қарап соны айтып жүрді ғой жастар. Енді жаңағы мұзбалақ дейсіз, кеуде 5 жасар бүркіт мұзбалақ деп айтады. Бірақ ақсақалдардан сұраймыз ғой енді, бүркітшілер бар ғой Құдайға шүкір. Солар айтып атыр да, мұзбалақ ол бір бүркіттің бір түрі бар. Биік Таншан деген хан тәңір деген тау бар. Сол үшін сол жерде қар түспейді жазда. Жатады тауда, Ала тауда. Сол жерде бір бүркіттің түрі бар, мұзбалақ деп айтады. Мұзбалақ неге дейді? Мынау балақ жүні, балақ жүн деп айтады мынау аяғындағы. Сол балақ жүнде үстінде мұз. Мұз болады да, содан мұзбалақ деп айтады да, неге десе қардан түспейтін құс қой дейді. Биік тауда жүреді, жазыққа түспейді. Сол жерде мұзбалақ деп. Енді мұзбалақ көбіге қолға түспейтін құс қой негізі. Тамаша. Жалпы өзіңіздің жаңағы қолданатын заттарыңыз туралы айтып жатсыз, жаңағы бүркіттен қорғану барысында мына қолғапты киеміз деп. Жаңағы басқа да бір заттар бар ғой енді, жаңағы дабыл деген бар екен, томағасы бар мына басында тұрған. Одан кейін жаңағы әсіресе осы тұғыр, осы тұғыр жайында толығырақ тоқталып өтсеңіз, сосын осы томаға дабыл жайында да айтып өтсеңіз қысқаша. Тұғыр жаңағы бүркіт отыратын жер ғой енді. Екі түрі болады мынау жаңағы жай тұғыр. Ол ағаштан, мүйізден, тастан сол жасалады да, күнделікті пайдаланатын нәрсе ол. Құйрық жерге тимеу үшін бүркіт сәл жоғарылатып отыру керек та мысалы. Енді екінші түрі аспа тұғыр, ол өзінің әр бүркітшінің үйінден бар нәрсе. Екі үстелбеден жасалады, биіктігі 2 метр болады. Сол жерде күндіз шығарамыз да биіктеп отыру үшін. Бәрекелді аға, сіздің осы сәтті күн студиясына қонақ болғаныңызға біз қуанып отырмыз. Осындай қазақтың дәстүрін салтын жалғастырып жүрген өздеріңіз сияқты ағаларымыз дами берсін, өсе берсін, көбейе берсін дейік. Енді жаңағы қыран бүркіттің бір қартайған тәжірибесін айтады дейді ғой, жаңағы тарлан бүркіт деп айтады екен. Осы сіздің бүркітіңіз студияға келіп отқан, сіздің қасыңызда осылай талай бірге аңға шығып тарлан бүркіт болғанша жаныңызда жүре берсін. Өзіңізде қырандай қалықтап, атақ абыройыңыз шарықтап, жүзге дейін өмір сүре беріңіз деп. Рахмет. Жақсы. Құрметті көрермен, бізде алда айтылатын талай пайдалы ақпараттар бар. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар.